Сәлем, достар! Біз бүгін PDF форматындағы файлды Word форматына қалай аудару керектігін үйретемін. Бірінші біздің каналға жазылып, лайк басып, достарыңызбен бөлісіп отырыңыздар. Ең бірінші Google-ға кіріп, PDF Word дегенді басамыз. Сосын I love PDF деген сайт шығады. Осы бірінші шыққан сайтты басамыз. Сол жерден «Выбрать PDF файл» дегенді басамыз. Өзіміздің файлымызды осы жерге жүктейміз. Файлдарыңызды оңай, тез табылатын жерге сақтап қойсаңыздар болады, әйтпесе бұл телефон ішінен табу өте қиынға соғады, уақыттарыңыз шектеулі болса. Егер де менде 23 мегабайттық файл, өте үлкен. «Преобразовать Word» дегенді басамыз. Осы жерде бізге Wordқа аударып береді. Менде көлемі үлкен болғандықтан, ұзақ уақыт алды. «Скачать Word» дегенді басамыз. Осы жерден телефонымызға жүктеп аламыз. Өте оңай. Менде бұл файлдың қажеті болмағандықтан, паузаны басып өшірдім. Біздің видеомыз ұнаса, лайк басып, достарыңызбен бөлісіп отырыңыздар. Сау болыңыздар, достар!